Hello students, how are you? Сәлеметсіңдер ме оқушылар, қалдарың қалай? Бүгін біз сіздермен 4-ші сыныпқа арналған Pupils Book кітабының 52-53 беттеріндегі тапсырмаларды орындайтын боламыз. Exercise number 5. Listen and repeat. How do you usually travel every day? Тыңда және қайтала. Сіз әдетте күнде қалай саяхаттайсыз дейді. Бірінші сурет hot air balloon. Ыстық әуе шары. Екінші сурет helicopter. Тік ұшақ. Келесі сурет plane. Ұшақ. Келесі трам. Трамвай. Келесі сурет minibus. Шағын автобус. Келесі сурет underground. Жер асты. Келесі van. Фургон. Келесі сурет scooter. Скутер. Келесі motorbike. Мотоцикл. Келесі ferry. Паром. Келесі сурет ship. Кеме. Келесі сурет yacht. Яхта. I usually go to school by minibus every day. Мен әдетте күн сайын шағын автобусқа мініп сабаққа барамын. Exercise number 6. Thinking. Ойлану. Find the means of transport. More than one can be correct. Бұл тапсырма бойынша біз транспорттарды анықтауымыз қажет. Қай транспортқа сай келеді, соны анықтауымыз қажет. Бірінші мысалды оқимыз. You have to wear a helmet. Қай транспортқа отырған кезде сен басына шлем киесің дейді. Жауабы scooter, motorbike. Яғни скутер, мотоцикл. Екінші сөйлем It has a travel on rails. Рельстермен жүретін транспорт түрі қандай дейді. Оған біз трам, underground, train жатқызуымызға болады, яғни трамвай, метро және де поезд. Үшінші, you have to buy a ticket. Бұл транспортқа отыру үшін, яғни билет алу қажет. Ол қандай транспорт? Оған біз train, ship, underground, plane жатқызуымызға болады. Яғни train, поезд, ship, кеме, underground, метро, plane, ұшақ. Төртінші, you have to go to a station to get one of these. Яғни осы транспортқа отыру үшін станцияға баруын қажет дейді. Бұған біз underground, train жатқызуымызға болады, яғни метро, поездға міну үшін станцияға барамыз. Бесінші, you have to wear a seat belt. Яғни ол транспортқа отырған кезде ремень тағып алуын қажет дейді. Яғни қауіпсіздік белдігін. Яғни van, plane, helicopter. Фургонға, ұшаққа және де тік ұшаққа мінген кезде қауіпсіздік белдігін тағу қажет. Алтыншы, you have to go to a stop to get one of these. Ол транспортқа міну үшін аялдамаға бару қажет. Аялдамадан біз автобусқа отырамыз, яғни minibus. Exercise number 7. Match the opposite, then arrange the letters to complete the text. Бұл тапсырма бойынша, яғни антоним сөздер бір-біріне қарама-қарсы сөздерді табуымыз қажет. Одан кейін астында тұрған тапсырма, екі тапсырмадағы сөздерді біз дұрыстап жазуымыз қажет. Бірінші сөз бізде fast, slow. Fast дегеніміз жылдам, оған қарама-қарсы сөз slow, баяу. Екінші сөз safe, қауіпсіз, оның қарама-қарсы сөзі dangerous, қауіпті. Үшінші quiet, тыныш, оған қарама-қарсы сөз noisy, шулы. Келесі төртінші сөз clean, таза, оған қарама-қарсы сөз dirty, лас. Бесінші long, ұзын, short, қысқа. Алтыншы cheap, арзан, оған қарама-қарсы сөз expensive, қымбат. Бірінші сөйлемді оқимыз. Traveling in a hot air balloon is slow, but quite safe. Әуе шарымен саяхаттау баяу, бірақ өте қауіпсіз. You can't sit and you have to stand the whole time. Сіз ол жақта отыра алмайсыз, барлық уақытта тұрып тұру қажет дейді. It is also very expensive to ride in a hot air balloon. Әуе шарында жүру де өте қымбат. Екінші мәтін
The underground is a popular means of transport. Метро танымал көлік. It is fast and cheap too. Ол жылдам және де арзан. The only problem with the underground is that it can be noisy and dirty sometimes. Метроның проблемаларының бірі, ол жақта шулы болу мүмкін, кейде лас болу мүмкін дейді. Study spot. Бізде бұл жерде ереже берілген. Мысалға бізде fast, жылдам, faster, жылдамырақ, big, үлкен, bigger, үлкенірек. Бұл жерде бізде көмекші er жалғанған, easy болса easier болып өзгереді. Оңай, оңайырақ. Good бізде better болып өзгереді. Жақсы, жақсырақ. Bad, жаман. Worse, нашар. A scooter is slower than a motorbike. Скутер мотоциклге қарағанда баяурақ дейді. Exercise number say and write. 8-ші жаттығуда айт және де жаз дейді. Жоғарыда көрсетілген ережеге сәйкес біз осы тапсырманы орындауымыз қажет. Бірінші сөз tall, биік, taller, биігірек, good, жақсы, better болып ауысады ереже бойынша. Үшінші funny, funnier. Төртінші small, smaller. Бесінші fat, fatter. Алтыншы noisy, noisier. Bad, worse. Сегізінші short, shorter. 9 dirty, dirtier. Exercise number 19 at the page 53. Thinking, ойлау. Read and make sentences as in the example. Оқы, одан кейін төмендегі мысалға сәйкес жаса дейді. Бірінші сөйлемді оқимыз. Бұл жерде bike, fast, motorbike деген сөздер берілген. Яғни bike, велосипед, fast, жылдам, motorbike, мотоцикл. Осы сөздерден біз сөйлем құрауымыз қажет. Яғни motorbikes are faster than bikes. Мотоцикл велосипедке қарағанда жылдамырақ. Екінші сөйлем car, safe, scooter. Сөйлем cars are safer than scooters. Көліктер скутерлерге қарағанда қауіпсіз. Үшінші сөздер minibus, slow tram. Шағын автобус, баяу трамвай. Сөйлем minibuses are slower than trams. Шағын автобустар трамвайларға қарағанда баяуырақ дейді. Төртінші plane, noisy, hot air balloons. Ұшақ, шулы, ыстық әуе шары дейді. Мысалды оқимыз. Planes are noisier than hot air balloons. Ұшақтар әуе шарларына қарағанда шулы дейді. Бесінші train, cheap plane. Поезд, арзан ұшақ. Сөйлем trains are cheaper than planes. Поездар ұшақтарға қарағанда арзанырақ. Exercise number 10. Let's play. Ойнайық. A helicopter is faster than a car. Тік ұшақ көлікке қарағанда жылдамырақ. Осы секілді мысалдар келтірсеңіздер болады.